Kazakistan memleketinin tevessülü bolğanına biyıl 30 yıl doldu. Osı 30 yıldın içine bizden jetistiklerimizden en alğaşısı Allah Tala özümüzden kasetti dinimiz İslam'da atabuamız tongan dinimizde kaytardı. Bu ülkemiz için bakıt boldı. Kezgegen Kazakistan Müslümanları erkin La ilahe illallah Muhammed Resulullah deyip айта билди. Яъни Аллоҳ жалғиз, Аллоҳдан басқа худой жоқ. Муҳаммад онинг елчиси деб ўзининг мусулмондигин еркин паш эта билди. Бу улкан қувонч бўлди биз учун. Аллоҳ таоло сонда улкан бақтлар берди. Ол тавассул қилган кезда бизда 68 мешит қана бўлади. Қазиргі таңда Аллоҳга шукр 2700 мешитдан асди. 30 жилдин ичинда бу улкан кўрсатқич. Аллоҳга шукр. Медреселерimiz көбейди. Қазиргі таңда биздин 9 medrese kollejimiz jumıs jasap tur. 6 qariylar dayında ortalığı bar. Köptegen ğalımlarımız, Xudayğa şükür çıktı özimizin elimizden. Almaty qalasındağı Nur Mubarak Universiteti Qazaq eli men Mısır elinin arasındağı ğılımdı, bilimdi nasihattaydın ülken joba dep aytuğa bolat. Ol jerde qazirgi taŋda 20-dan astam Al-Azhar professorları ders beruwde. Burun bizge köp jastarımız şetelge baruwa qumarlanatın. Ken şetelde qalımlar köp, jaqsı oqu orındar bar deytin. Biraq sol tävelsizdik bizge şeteldegi ataqtı universitettin qalımlarını öz elimizge alıp kelip, elimizde sol ülken älemdik derejedegi bilim aluğa mümkündik berdi. Qazaqstan Müslümanlar Dini Başqarması biyıl jıl basında menin özümnin bağdarlamalık bayandamamı joldadım. Sol jerde biz 7 бақытқа басымдылық беретінімізді айттық. Ақпарат және қоғаммен байланыс, уағыз насихат, білім және қадірлі әлеует, ихсан рухани білім ілімі және мынау дін мен дәстүр теріс ағымның алдын алу. Соның ішінде мынау білім және қадірлі әлеуметтің бақытына келетін болсақ, қазіргі таңда біздің елімізде 60%-дан жоғары діни білім алған мамандар қызмет жасайды. Біз осы көрсеткішті көтеруіміз керек. Bir neşe yılın içinde Allah kalası elimizdeki meşit medresedeki ustazlarımızda joğarğı bilimdi mamandarmen Allah kalası jetildiremiz degen niyetimiz var. Tävelsizlikte tuğan bizdin balalarımızdın özü kazır Allah'a şükür biraz bilim dengeyi joğarlap kazır tağda el içindegi din ğalımdarı kalıptasıp kele jatır. Olar tek qana el içinde emes älemge attarı şıgıp jatkan bizdin ğalım қарыларымыз бар. Сонымен қоса Құранды жатқа білушілердің қазіргі кезде 500-ден асуы тәуелсіз Қазақстанда бұл да қуантарлық жағдайлардың бірі. Сонымен қоса мынау адал сертификат беру орталығы біздегі халал деп аталады. Сол жерде де көптеген жұмыстар жасалып жатыр. Ол бағытында да мысалы қазіргі таңда бізде 500-ден астам кәсіпкерлер халал сертификатына иеленді. Бұл әлі де күннен-күнге өсіп келе жатыр. Қажылыққа баруды Алла Тағала бізге нәсіп етті. Осы кезге дейін мыңдаған адамдарымыз Аллаға шүкір елімізден қажылыққа барып келді. Әлде ол жалғасып жатыр. Кезгеге мешітке қарасақ, жұма күндері мешіттің ішіне жамағат сыймай, сыртында оқып жатқан мешіттеріміз көп қазір елде. Әрине, бұған қоса көптеген дүниелерді айтуға болады. Оның бірі мынау мұсылман жамағатының бірлікті сақтауы. Өзінің ата-баба жолындағы дәстүрлі исламды ұстануы, оны кең насихатталуы да осы тәуелсіздіктің жетістіктерінің бірі. 2019 жылы елбасымыз әлемдегі үлкен мешіттердің қатарына кіретін Нұр-Сұлтан қаласында үлкен мешіттің іргетасын қалаған болады. Биыл Алла қаласа 1990 айында тәуелсіздік күнінің аясында ашылу жоспарланып жатыр. Үлкен мешітіміз Қазақтың мұсылмандығын, қазақ халқының ислам дінін ұстанатындығын насихаттайтын, мұсылман жамағатының Құдайға құлшылық ететін қасиетті үлкен бір мешіт болатындығына иншалла сенімдіміз. Бұның барлығы мінекей тәуелсіздік жылдарында орын алған үлкен біздің жетістіктеріміз. Алла Тағала сол ауызбіршілігімізді айырмасын біздің. Алла қаласа осындай тыныштық болса, бейбітшілік болса, ауызбіршілік болса әлі бұны талай-талай еселеп бұл жақсылықтар жалғасатынына біз сенімдіміз.